Сәлем достар, сіздермен бүгін өте дәмді жұп-жұмсақ қуырылған пирожкилердің рецептісімен бөлісетін боламын. Негізі мен пеште пісетін және қуырылған пирожкилердің қамырын бірдей қылып жасаймын, бірақ екеуі де өте дәмді шығады. Ол үшін бізге жылы сүт керек. Осы жылы сүтке қант пен тұзды қостым. Бірден сүт міндетті түрде жылы болу керек. Енді барлығын жақсылап араластырамыз. Содан соң сұйық май қосамыз. Тағы да жақсылап араластырып, алдын ала өлшенген құрғақ ашытқыны қосып, тағы да барлығын жақсылап тұрып араластырып алыңыз. Енді ұнды салатын боламыз. Ұнды мен алдын ала електен өткізіп өлшеп алдым, бірақ барлығын бірден қосып жіберген жоқпын. Аз мөлшерден 3 бөлікке бөле отырып, араластыра отырып, жұмсақ қамыр пайда болғанша қосып алдым. Міне енді барлығын қостым. Қамырымның ыңғайына қарап, бізде осындай жұп-жұмсақ қамыр пайда болады. Енді осы қамырдың үстіне сұйық май құйдым. Тағы да қамырымды басып, жақсылап илеп алдым. Міне біздің қамырымыз. Енді осы қамырымыз көтерілгенше бетін жауып, жылы жерге 1-1,5 сағатқа әбден толықтай көтерілгенше қойып қоямыз. Оған дейін пирожкиіміздің салмасын дайындап аламыз. Міне мен алдын ала картопты суда пісіріп езіп алдым. Соған өз қалауымша тұз септім және сары май қостым. Қуырылған ұсақтап тураған жылы пияз қосып, барлығын араластырдым жақсылап тұрып. Осымен біздің салмамыз дайын. Мінекей осы аралықта менің қамырым да көтеріліпті. Енді қамырымның бетін ашып, қолмен тағы да жайлап басып алатын боламын. Қамырды қолмен ұзыншалау етіп илей отырып бірнеше бөліктерге бөліп аламын. Пирожкилеріңіз тым қатты үлкен болмағаны дұрыс. Мінекей бірнеше бөліктерге бөліп қолмен домалатып алдым. Енді әр қайсысынан пирожкилер жасайтын боламын. Міне ең әуелі осылай қамырды жұқалау етіп жазамын. Тым жұқа болып кетпегенде дұрыс, себебі пирожкилеріміз жарылып кетуі мүмкін піскен кезде. Енді ортасына салмасын салып шығамын. Содан соң жақсылап пирожкилерді қуырылған кезде ашылып кетпейтіндей жақсылап бекітіп шығамын. Менің қамырым жабысқақ болмағандықтан мен пирожкилерімді ұн сеуіп жазған жоқпын. Егер сіздің қамырыңыз қолыңызға жабысып жатса, онда азғантай ұн себе отырып пирожкилеріңіздің қамырын жазып алсаңыз болады. Қамырды тым қатты қалың қылып жазбаңыз, себебі біздің пирожкиімізді пісірген кезде қамыры қалың болса, пирожкидің ортасы піспей қалуы мүмкін. Міне дәл видеодағыдай барлығын буып, түйіп, жақсылап жасап аласыз. Ең соңында осы пирожкилердің барлығын жасап алған соң, міндетті түрде бетін орамалмен тағы да бір рет көтерілгенше шамамен 10-15 минутқа бетін жауып қоясыз. Осы сәтте пирожкилерді қуыратын майды қыздыра берсеңіз болады. Енді көтерілген пирожкилерді алдын ала қызып тұрған майға салып, екі жағын аудара отырып, қызарғанша пісіріп аламыз. Май тым қатты қызып кеткен май болмауы да тиіс. Өзіңіздің пешіңіздің ыңғайына қараңыз. Егер қатты қызып кетсе, біздің пирожкилеріміз тез қызарып, тез күйіп, пирожкилеріміздің ортасы піспей қалуы мүмкін. Осымен біздің дәмді, жұп-жұмсақ әрі әдемі болып пісетін пирожкилеріміз дайын. Сіздерге міндетті түрде осы рецепт бойынша жасап көруге кеңес беремін. Және менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.